Армысыздар, құрметті. Ассаламу алейкум, ағайын, қалайсыздар? Қарын тоқ па, уайым жоқ па, бәрі жақсы ма? Біз кезекті сәтті күн болсының 200-201 бәлесінше шығарылымын бастаймыз. Еркеш, тәрбие қайда? Мәдениет қайда? Сен ондай бала емессің ғой. Мен мысалы сенің ата-анаң танимын деп айтатын адамдар болады ғой. Одан кейін бір бәлесінше емес. 2000, ойбай, кешім сұраймын. 224-ші. 2000 деп айтпай қойш. 207 деп. Жақсы. 224-ші деп айт. Біз бағдарлама жасаппыз ғой, бай. Уақыт деген зымырап жатыр енді. Мен не айтып отырмын, домбырам не жетті? Ай. Ойнап отырмын, естідім және тәрбие, мәдениет дегендерді естідім. Ойнасаң да ойындағанды айттың ғой. Жоқ, ойындағанды айтпаймын ғой. Енді мүлдем қалжыңдаспаймын бұл, әзіл демеймін. Негізі таңғы бағдарлама сәтті күн болсын деген бір сәтті күн басталу үшін, бір көңілде басталу керек, сол үшін қудыртып кішкене әзілдеп отырамыз. Енді ондай жоқ. Ондай тоқтатамыз. Сіздер де ренжімеңіздер. Енді көңілсіз. Енді оның не қатысы бар бағдарламаға? Еркеғали әзілдеген соң, қалжыңдаған соң жөнімен әзілдесу керек. Жөнімен жасалу керек бәрібір. Тағы да ойнап отырмын. Ойнасаң да, Еркеғали, ойындағын айтып отырсың сен. Ойнатсаң да, ойнасаң да. Хош. Жарайды. Біз Еркеғали екеуміз осы енді бір бастасақ тоқтамаймыз, құрметті көрермен деп па? Енді бізге бір жаттығу жетпей тұрған сияқты деп таңғы жаттығуға бере жүрейік кезекті. Олай болса, таңғы жаттығу. Жақсы кетті. Қайырлы күн, құрметті қарағандылықтар. Сіздермен бірге таңғы жаттығуымызды жасаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Яғни бүгінгі жаттығуларымыз біздің кеуде бұлшықеттеріне және де арқаның бұлшықеттеріне арналады. Бірінші арқаның бұлшықеттерінен бастайық. Сіздерге кез келген бір ауыр зат қажет болады үйдегі, яғни оған мысалы мынандай гантельді қолдансаңыздар болады, немесе кез келген ауыр затты қолдансаңыздар болады. Оны қалай жасаймыз? Яғни осы қалыптан жанынан көрсетейін сіздерге ыңғайлы болу үшін. Яғни сол аяқты алдыға қоямыз, аяқ сәл бүгілген, оң жақ аяқ түзу, арқаны түзу ұстаймыз, алдыға қарай еңкейеміз. Қолымызды аяғымызға тіресек болады, немесе алдымыздағы белгілі бір затқа тіресек болады. Осы қалыптан қатты иықты жібермей, және осы қалыптан дененің көлеміне дейін гантельді тартсақ болады. Яғни былай шығып кетудің қажеті жоқ. Арқа түзу тек қана қолдың, яғни арқаның күшімен ғана. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Ешқандай қиындық жоқ. Келесі жаққа көрсетем. Оң жақ аяғымызды сәл бүгеміз. Сол жақ аяғымызды түзу. Арқа түзу, алдыға еңкейеміз, иықты сәл жібереміз, яғни денеге дейін тартамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Бірінші жаттығуымызды аяқтадық. Келесі жаттығу бізде кеуде бұлшықеттерін алады. Яғни ол қарапайым аджимания, яғни оны қалай жасаймыз. Егер де сіздің деңгейіңіз жетпесе, оны дзеден жасауға болады. Ал егер де деңгейіңіз жетпесе, аяқтың ұшынан жасаңыз болады. Бірінші вариантын көрсетемін сіздерге. Яғни дзеден, иә. Қолды қойған кезде, яғни иықтың деңгейінде қойған дұрыс болады. Кеттік. Яғни осы қалыптан дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Екінші түрі, яғни егер сіз дайындық деңгейіңіз жетіп жатса, аяқтың ұшынан жасасақ болады, осы қалыптан. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз осы қалыптан. Яғни дене бір деңгейде болу керек. Яғни жамбасыңыз көтерілмеу керек, немесе түсіп кетпеу керек. Яғни дене бір деңгейде болғаны дұрыс. Келесі жаттығу бізде арқаның бұлшықеттерін алады. Яғни оны екі, бізге екі гантель қажет болады, немесе екі белгілі бір ауыр зат, иә. Кеттік. Ол үшін аяқты иықтың көлемінде қоямыз. Арқаны түзу, яғни максималды түрде алдыға қарай еңкеюге тырысамыз. Осы қалыптан екі қолды алдыға жібереміз. Осы жерден тура жаңа алдыңғы жаттығу сияқты өзімізге қарай тартамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни осы жаттығу жанынан көрсетейін сіздерге. Арқаны түзу, аяқ иықтың көлемінде, аяқты сәл бүгуге болады. Арқаны түзу, алдыға еңкейеміз. Яғни осы қалыптан гантельді өзімізге қарай тартамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни бұл жерде арқаның бұлшықеттері өте жақсы жұмыс істейді. Яғни бүгін біз кеуде және де арқа бұлшықеттеріне жұмыс жасадық. Бізбен бірге болыңыздар, мықты болыңыздар, бізбен бірге шыңдалыңыздар. Ақсәуле, енді мен жұлдызнаманы көп ұсынып жатамыз ғой біз. Енді жұлдызнамаға қарап сол күн болжағаннан гөрі жұлдызға қарап жол болжау дегенге сенемін. Кішкене логикаға сияды. Мысалы енді қандай жұлдыздарға қарап жүрсің? Жеті қарақшыға қарап, қарақшыларды іздеп жүрген жоқсың? Жоқ, шолпанға қарап, шолпанымды іздеп жүрмін.
Ал сен мен іздеп жүрсің бе? Деп лақ. Адассың жол табуға көмектесетін бірден бір жұлдыздың бірі ол Темірқазық. Темірқазық жұлдызы ежелден тартып ғарыштық жетектеуші аспан денелерін күзету арқылы бағытты ажырату жол белгісі болып есептеледі. Онымен алыс сапарға шығушылар, теңізшілер жақсы таныс болған. Енді қазақта Темірқазықты білсең, жолыңнан адаспайсың деген мәтел бар. Компас секілді бағыт айыру құралдары болмаған замандарда солтүстік жарты шардың адамдары ашық түнде көбінесе Темірқазыққа қарап барар бағытын анықтаған екен. Сондықтан Ақсәуле, енді бір жерде жол таппай адасып қалып жатсаң, Темірқазыққа қарап өз бағытыңды, жолыңды тауып алсаң болады. Мен адассам Темірқазық іздейтін халде болмаймын. Неге? Мен әкеме звондайтын шығармын, хабарласып, баба, мен адасып қалдым деп. Енді Құдай бізді адастырмасын деп қояйын. Одан да осы Темірқазық туралы бір тамаша сюжетіміз бар екен, соны неге көрмеске? Жақсы, көрейік. Адасқанның жанары жұлдызды аспан жарығына айналған Темірқазық. Бала кезде түнгі аспанға бас көтеріп көз жүгірткен уақытта бірден Темірқазық жұлдызы анық болып көрініп тұратын. Құдды басын бұлт шалмайтын тау секілді, бұлтты күндерде дәл осы жұлдыз жарық болып көрініп тұрады. Неге десеңіз, көптеген есептеулерді өз ара біріктіргенде Темірқазықтың бізден арақашықтығы 434 жарық жыл екен. Ол жер шарына ең жақын Цефейд жұлдызы. Цефейд жұлдызы дегеніміз жарқырауы өте күшті. Жарық жарқырауының ауытқуы мен пульсациялық цикл арасындағы байланысы айқын жұлдыз болып, ол құс жолындағы және құс жолы сыртындағы жұлдыздардың қашықтығын есептеуге қолайлы және сенімді жұлдыз. Темірқазық жұлдызы жерге ең жақын Цефейд жұлдызы ретінде тұрақты санасу көрсеткіші етіп, басқа әлемдік қашықтықтарды есептеуге тіке пайдалануға болады. Жалпы Темірқазық көптеген ертегілер мен аңыздарға арқау болған аспан бөлшегі. Ол туралы біз не білеміз? Темірқазық кіші аю шоқ жұлдызындағы екінші жұлдыздық шамада көрінетін жарық жұлдыз. Ол дүниенің солтүстік полюс нүктесінде өте жақын орналасқан және солтүстік жарты шардан көрінеді. Темірқазық үш жұлдыздан тұрады. Оның ең жарығы айнымалы жұлдыз деп есептеледі. Қазіргі Темірқазық кіші аю жұлдызына жатады. Темірқазықтың навигациялық жұлдыздар санатына жатуы ғана емес, оның қашанда бір тұстан тұрақты көрінуі де көптеген халықтардың мәдениетінде өзіндік маңызға ие символ, белгіге, мәдени білім тәрбиенің маңызды мазмұнына айналған. Қазақ мифологиясында Темірқазық пен жеті қарақшы туралы ертегі де айтылады. Аңыз бойынша Темірқазық Тәңірінің құдіретімен аспанға қағылған ат байлайтын алтын қазық болып, ол дүниенің кіндігі есептеледі. Оған ақ боз ат пен көк боз ат арқандаулы тұрады. Олар түнімен Темірқазықты айнала оттап жүреді. Ал шөміш пішінді жеті қарақшы болса, олардың соңынан аңдумен болатын көрінеді. Қазақтың жауынгер ақыны Махамбет Өтемісұлының ерлердің ісі бітер ме деген өлеңінде Темірқазық жастанбай, қу толағай бастанбай деген өлең жолдары кездеседі. Мұндағы Темірқазық жастану сол жұлдызы самсаған түнде батырлардың далаға түнеуі мағынасын береді. Ондайда адам басы бейне қу толағай секілді қатып қалады дегенді айтса керек. Ақсәуле, саған сұрақ қояйын. Биыл кімнің мерей тойы? Білмедім, мен көп қой. Мысалы, Сәкенің 130 жылдығы бар. Көп қой, дейді. Сәкенің, сосын? Не, көрдің ба? Білмейсің. Ал жарайды, білмедім, ал өзің айтшы ал. Айтайын. Биыл қазаққа, қазақтың ерекше тұлғасы, қадірлі де, құрметті менің 23 жылым. Жылдығым демегеніңе шүкір. Ойбай, Құдай сақтасын. Енді... Қой тұр, шынымен кімнің жылдығы? Шынымен ба? Қазақ КСР ғылым академиясының ұйымдастырушысы және оның тұңғыш президенті. Қазақ КСР академиясының академигі, Кеңес одағының және Қазақстанның металлогения мектебінің негізін қалаушы, Қазақтан шыққан тұңғыш академик Қаныш Сәтпаевтың 125 жылдығы. Жақсы, сен айттың ғой, КСР ғылым академиясы деп. Сен соның қай жылы ашылғанын білесің ба? Және оның қалай ашылғанын білесің, оның тарихы деген негізі керемет. Негізі білемін, бірақ жаңағы сюжеттен айтады ғой. Айтады ба? Айтып тастаса болмайды ғой. Айтып тастаса ғой. Жоқ, біздің көрермендерге айта кетейін, өйткені ол жерде Сәтпаев Қаныш ағамыздың жалпы еңбегі орасан зор. Өйткені 46 жылы ашқан кезде күллі қазақ даласынан сол ғылымға бет бұрған адамдарды таба алмай, Қаныш
сол ғылым академиясы жабылып қалмасын деген мақсатта қудалауға ұшыраған орыстың екі академиген алдырады. Біреуі Мәскеуден, біреуі Петербурдан. Сөйтіп 46 жылы ашылып, ол қателеспесем 93 жылға деген өз мәртебесін ұстап тұрады. Кейін жабылды, одан кейін енді Тоқаевтың бастамасымен қайта ашылды ол. Енді көптеген үміткер корреспонденттер де көп. Қателеспесем осы Қаныш Сәтбаев ағамызға арналған Теміртауда айтыс өтті емес пе сендер қатысқан иә? Сен бардың ғой сол. Иә, біз бардық қой. Сол жерде есіңде қалды емес пе сенің? 25 жыл деп енді тағы да бір ақпарат бар. Қаныш Сәтбаев жалпы тек қана қазба жұмыстарына қатысты мамандықтар емес, басқа да салаларға өз септігін тигізген екен Қазақ даласының дамуына. Оның бірі жаңағы музыка да кіреді екен, басқасы да кіреді. Сосын мысалы Әлкей Марғұлан, сосын Бөкетов біздің. Евгений Арстанұлы, сол кісінің оқуына, түсуіне, солардың жалпы ғылым, білім жолына, дамуына кейде өз қалтасынан ақша шығарып отырып көмектескен екен Қаныш Сәтбаев. Міне, қандай ірі тұлға, қандай... Қазір сондай тұлғаларымыз бар ма? Тұлға. Иә. Қазір ондай тұлға енді болмайды екен. Болмайды екен. Жоқ екен. Құрметті көрмейді. Айтыс деп дөп түстің. Қазіргі шығатын Қаныш Сәтбаев туралы сюжетте осы біздің айтыста айтылған үзінділерімізде бар екен. Сондықтан толыққанды сюжетті біздің жандос айтып берсін. Қазақ деген кім десе, ұялмастан Қаныш Имантайұлы Сәтбаевты көрсетуге болады. Себебі бойынан жеті емес 70 түрлі өнермен қабілет табылатын бабамыздың есімі ел түгілі әлемге танымал. Атағайға жеткен деген тұрақты тіркес осы жанға арналғандай, өйткені ел үшін туған ердің есімін ғаламшарға берген. Міне биыл сол бабамыздың мерейтойы. Ой, басқалар Қаныш жайлы не деп атырмаған да сөйлемеске неге батыл? Барлығы Қаныш атам кең тапқан деп ғылыми еңбектерін елеп отыр. Мен бірақ басқа қырын айтқым келіп, ағайын қошеметпен демеп отыр. Әрбір басқан ізінен кең шығады, әрбір айтқан сөздері терең ақыл. Кезінде Бөкетовке жұмыс берген ұлысты өнегемен өре жатыр. Әлкей Марғұланға да қолға қысқып, ісін сотқа жібермей демейді ақырын. Есіктен алтын тапқан Ақышевқа Сәтбаев жастайынан береді ақыл. Осылардың еңбегі әлі күнгі пайдаға асырылып келе жатыр. Өзін өзі сүйреген емес Қаныш, өзгелерді көтерген элеватор. Әй, қазынанды шығарып қана қоймай, қасқаларды шығарған генератор. Қаныш атамыз осы арқа жұртын ауызсумен қамтығаны жайлы бірі білсе бірі білмес. Ертістің ағысын арқаға бұрып, қолдан канал салып, ағысқа қарсы су айдаған баба еңбегі әлі күнге дейін ел игілігіне жарап тұр. Сол кезде солтүстік Қазақстан жерінен орталыққа дейін канал қазып, соның бойын жаяу жүріп өткен. Әрбір сорғыны өзі тексеріп, құбырларын өлшеп қойған. Есімінің өзі ерекше мағынаға ие, ұлттың ұлы Черчилльге берген жауабымен бар қазақтың бет бейнесін ашқандай. Қанышым қазағымның құла керек, оған тұтас тарихым куә керек. Қай өңірге барсам да қарсы алдымнан Қаныштың еңбектері шыға береді. Мысалы Теміртауға су тартқызып, құбырын Ертіс жақтан құраған еді. Қаныштың
жылаған ет. Қалаңда президентке мұражай бар, ал қанышқа ол түгіл мұран мұнара жоқ. Көшесіне бабамның атын берсе, оны барша қаймана құбалар ет. Мәдениет үйінде айтыс жасап, тамаша жырдың туы құлама бет. Al murajay sak koysan tura beret. Sonduktan da kur söylep kana koymay. Yerler deniz yerinden duğa, duğa gerek. 10 saatta bitetin duman emes. 10 kasırga tatitin mura gerek. Осы біздің бағдарламаны көбісі телефоннан қарайтын сияқты. Неге ойлайсың? Сол үйде отырып теледидар қарайтын адамдар көп. Мысалы, менің я ата әжем қарайды, кәдімгідей жақсы көреді. Енді бар ғой? Енді бұрын енді теледидардан шықпай отыратынбыз. Қазір білмеймін, мән бермей кеттік. Жұмыс шаруа деп сылтау айта алмаймыз. Үйде отырған көзінде де біз қолымыздан телефонды тастамаймыз. Енді бұрын кәдімгідей теледидардың антеннасы шықпай қалса, далаға шығып жүгіріп, оны түзеп деген сияқты біраз айналысып уақыт құртатынбыз оған. Қазір ондай жоқ. Бұрын енді антенна дегеннің өзі бір қызық дүние ғой. Мен өзім антеннаның өзі бізде ешқашан антеннаға жарған емес. Біз үйде дұрыс теледидар шықпайды. Бір канал шығып жатса, бір арнамыз бір жылдап жатады. Сонымен өзім бір күні кірісейін дедім. Бүкіл құрал саймандарымды алып алдым да бастадым. Жаңағы қазір газ сусындардың бөтелкелері бар ғой, жаңағы темірден жасалатын, сондайлардың екеуін алып алдым да, сосын пш деп ашып аласың, екеуін ашып аласың, ортасына жаңағы антеннаның тоғына келесің де, іші екіге бөлінеді өздері. Жаңағы ортасындағысы сыртында шашыраған дейді ғой, екеуін екі жағына тағып аласың да, ортасына ұстайтын ағашын скотчпен байлап тастайсың да. Түсіндің бе? Сонымен бүйтіп отырып даладан қай жерден ұстайтын желін ұстайтын тауып аласың, сонымен сонда қадақ қоясың. Бүкіл басқа жерлерде сен ақша төлеп отырып шығатын арналарыңның бәрін мен тегін шығарып беремін. Сондықтан да кімнің теледидары бір жылдап шықпай жатыр, сонымен барып жөндеп беремін. Негізі қазір онымен айналысып жүрген жоқпын, ашылмай жүрген қырларымның бірі. Қолыңнан бірдей келеді екен ғой, бәрі келеді екен ғой сенің қолыңнан. Қолымыздан келеді ғой, қарсы ішін. Кәне, ойбай, ойбай. Оның саусағынан бал тамып тұр ғой менің. Құдай ой. Оның вообще негізі антенна деген зиянды зат екен. Сол айтайын деп жатқанмын, оның зиянды да бар шығар негізі. Зияны бар ғой, енді қазір мысалы 4G деген кетіп 5G деген келе жатыр. 5G-дің өзін орнату үшін бүкіл жерге үлкен мұнара мен антенна қояды екен. Ол антеннаның барлығы бір-бірімен байланысып тұрғаннан кейін ортада жүрген адамдарға радиациясы кәдімгідей зиян келтіреді екен. Негізі бар ғой, енді тітіркеніп кетті бар ғой. Келесі сюжеттен көрейікші ол. Сен қазірдің өзінде денең тітіркеніп отыр, сюжеттегін көрсең мүлдем қалдырап кетуі мүмкін. Сондықтан әріптесімізге кезек берейік, антенна туралы пайдалы сюжет дейміз бе? Пайдалы сюжет дейміз иә. Жуырда республика даңғылы бойындағы 18-ші үйдің тұрғыны үй шатырында барлық құрал жабдықтардың толық базасы бар екені және оның өзі де көршілері де оның сөзімен айтқанда білмейтіні белгілі болды. Қатты секем алды. Я в шоке от количества этих антенн, от количества этих кабелей. Антенналардың барын пәтерлерден суаға бастағанда білген. Біздің КСК бүгінгі қарағанда жұмыстары біріншіден көрінбейді, екіншіден полностью игнорят. Әңгімеге қарағанда Шұғыла Тайшыбаеваның дауы ұзаққа созылып, соңы антенналарға келіп тірелді. Біз алдымен антеннаны орнатқан компания өкілдерімен тілдесіп көрдік. Станция 2014 жылдан бері коммуникацияларды жеделдетілген жаңғырту бағдарламасы аясында төбеде тұр екен. Основанием для установки базовой станции послужил протокол. Сол кезде пәтер иелері кооперативінің келісімімен осы антенналарды орнаттық. Барлығы сол ісі арқылы келісілді, ал оны халық өзі сайлаған.
Яғни тұрғындардың өздері пәтер иелері кооперативі төрағасы сайлап, олардың атынан тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес орнатуға келісімін берген. Гарант 2050 пәтер иелері кооперативі төрағасы Игорь Романконың айтуынша, меншік иелері кооперативі 2013 жылы құрылған. Станция сол кезде жөнделген, шатырға қойылған. Оған тұрғындардың тек 70% ақша тапсырған. Содан кейін төбесі бек кросспен жабылған. Станция установлена все на воздушных подушках. Станция арнайы құрылым бойынша орнатылған, яғни шатырға еш қатысы жоқ, шатыр тесілмеген. Сондықтан алаңдаудың қажеті жоқ. Қазір сараптама жасалмайды, күн жылығанын күту керек. Сараптама көктемде жазда болады, шатырдың су кетуінен сондай-ақ. Төраға жалға беруден алатын ақша қайда кететінін айтты. Бұл шатырды тазарту, оның ішінде қоқыстарды жарақтандыру, прилифт аймақтарын жарақтандыру және тағы басқалар. Нәтижесінде тұрғындардан мақсатты алымдар жиналмайды. Игорь Романко шарттардан бас тартуға дайын. Ұялы байланыс операторының компаниясы кіммен келісімшарт жасаса да, бәрібір, алайда олар антеннаны алып тастауға мәжбүр болады. Шаруалардың бәрін үлгермейсің ба оның? Біреуін бітіріп жатсаң, біреу өтпейді. Біреуін бітіріп жатсаң, біреу өтпейді. Былай сүйресең арба сынады. Былай сүйресең өгіз өледі. Сонымен жүрміз әйтеуір. Еттеп. Еттеп. Сен бар ғой бір шаруасын үлгермей жүрген адамға мүлде ұқсамайсың. Неге? Рас айтамын. Жоқ, тұр бермеймін ғой мен. Жоқ, содан шығар. Байыппен ғой, мен құрмет көрмесіздер, мынаны жұмыста көрсеңіздер ғой Ерке Қалиды. Маңғаз ғой, құдай ау. Уақыты бар өзің ұйықтап алуға оның үстіне. Ой, бірақ сендер білесіңдер ғой. Қай жұмысың бітіп, қай жұмысың бітпей жатқанын. Ә, біз тұрады, сосын асықпай. Шай ішеміз ба? Шай ішейік. Қыз балаларға жарасатын шығар. Анда кетіп баратырмын деп күйгеліктен кішкене. Ал жігіттерге ондай жараспайды. Кішкене тұр бермей жүрген дұрыс. Бітіп жатса да, бітпей жатса да жұмыстар. Бүгін басына. Ер адамға қараған кезде әйел адамдар болсын, жан жағындағы адамдар болсын, бір қарап тынышталып қалу керек қой жаңағыдай. Бір сабырды сабасына түсіріп, еске түсіріп тұру керек. Жақсы ғой, тыныштық сыйлайды. Соны көрген, сенімді адамды көрген кезде өздеріне де бір сенімділік алып, жақсы энергия алып. Сен сондай болғың келіп жүр ғой жаңа. Иә, айналама шуақ шашып, энергия таратқың келеді. Сен демек уақытты үнемдеудің лайфхактарын біліп тұрсың ғой. Иә, бұл өмір осы жұмыспен тоқталмайды. Жақсы, тамаша. Негізі дұрыс мақсат қоя білгенің дұрыс сияқты. Сол кезде тек сырт келбетінен түр жасамай ақты, ішіңде де сондай шынымен тыныш жүресің. Іш жүзінде де ма? Иә, іш жүзінде де тыныш жүресің. Мен не қылып жүрдім де әп әдемі мақтап отыр едім. Расымен де үлгермей жүрмін, бірақ енді бәрін көрдім. Не еді, 30-20 бірдеңе қағидалар бар еді ғой. Иә, 80-20-сы бар. Жұмысты көрдім, бизнес кітаптарды оқып көрдім. Үкімет Брайан Трейсиде ма, солардың бәрін көрдім, болмайды екен. Болмай жатыр ма? Болмайды екен. Олардікі әлде қазақтарға келмей ма? Қазақтардың уақыт үнемдеуі бөлек па? Қазақтар бөлек белдеумен жүреді дейсің ғой. Қалай білесің? Мысалы саған не көмектесуі мүмкін онда? Мысалы бәрін көріпсің. Шай көп ішеміз ба? Иә, мүмкін шайды көп ішеміз, иә, уақыт сонымен кетіп қалады. Сен жалпы өзің қалай күніңді жоспарлайсың, қалай уақытыңды үнемдейсің? Уақытымды үнемдеу ма? Мен өте жеңіл. Өліп ұйықтай бізді. Жоқ, уақытылы ұйықтап тұру, сосын телефонды сәл қысқартсам, мен бәріне үлгереді екенмін. Алдында бір рет сондай бір тәжірибе жасап көрдім. Менде бір апталық болды, сондай жұмыстан кейін келемін. Шаруаларым жасаймын, тамағымды істеймін, оқитын заттарымды оқимын. Енді ұйықтайын десем, сағат бір. Құдай ау, мен бүйтіп ешқашан кеш жатпайды. Неге? Бір апта бойы солай созылсын, ішіне ойладым. Мынау болмайды. Уақытым неге жетпей жүр менің деп. Содан күніме сараладым күнімді, өзіме есеп бердім. Сөйтсем, мен жұмыстан келгеннен кейін қазір бір 5 минут жолда шаршап келдім ғой деп телефонмен отырып қалады екен. Енді телефоннан анау мынау жүнжіп бұрды емес, сен пайдалы затты көресің ғой, десе де отырып қалады екен. Уақыт білдірмей. Иә, бақыт сусып өтіп кетеді. Ойладым, болды. Осымен жетер. Мен енді телефон қолданбаймын дедім. Содан үйге келген бетте телефон күртешемнің қалтасында қалып қояды, сол бет алмаймын. Кім телефон сұралса да соның ішінде жатады. Әбден шаруаларымды бітіріп тамаққа отырған бетте бірақ алып телефонымды. Сөйтіп уақыт үнемдеуді үйрендім. Қазіргі да заманның дерті ол телефон деп білемін. Меніңше уақыт неге жетпейді десең. Жарайды, енді бізде осы туралы. Көрермендерімізге де осы ақсәуленің әдет ғұрпы деп па, біраз үлгі болып болатын шығар, маған да, сіздерге де. Бірақ қазіргі шығатын сюжет баршамызға керек, бұдан біздің әңгімемізден де пайдалы болмақ.
Назарларыңызға уақытты үнемдеуге қатысты лайфхактар тізбегін ұсынамыз. Біріншіден, әлеуметтік желілер мен түрлі мессенджерлерден келетін хабарламаларды өшіріп қойған тиімді. Егер бейтаныс адамдар телефон соғып, уақытыңызды босқа алуы жиілесе, танымайтын нөмірлерге мүлде жауап бермеңіз. Өйткені сізге телефон шалған адамға қатты қажет болсаңыз, ол міндетті түрде поштаңызға немесе мессенджіңізге хат арқылы мекенжайын айтып сөйлесуге сізден рұқсат сұрайды. Әрі қарай өзіңіз шешесіз. Instagram және Facebook секілді әлеуметтік желілерде таңдап талғамастан әркімге жазыла бермеңіз. Посттары қызық, сіздің салаңызға немесе тұлғалық дамуыңызға пайдалы болатын адамдарға ғана жазылыңыз. Бұлай жасау арқылы уақытыңызды босқа алатын сурет посттардың лентаңызда көбейіп кетуіне бөгет боласыз. Теледидарды мүлде көрмеңіз. Қаншама адамның ғұмыры осы көк жәшіктің алдында бос қойтып жатқанын ұмытпаңыз. Көлік кептелісі көп болатын сағаттарда мүмкіндігінше қалада жол жүрмеуді қадағалаңыз. Күндік графигіңізді көлік кептелісіне сәйкес келмейтіндей етіп реттеңіз. Мысалы, жұмысқа ертерек барып, кешірек қайтыңыз. Уақыты еркін және кәсіпкер болсаңыз, көлік кептелісі біткеннен кейін асықпай баруыңызға және жұмыстан ерте не кешірек шығуыңызға да болады. Көлікте аудио кітап, пайдалы ақпараттарды тыңдауды әдетке айналдырыңыз. Кездесуге немесе қонаққа барарда қанша уақыт болатыныңыз алдын ала ескертіп қойған тиімді. Мысалы, сізбен кездесуге 40 минут қана уақытым бар, сондықтан сағат 16:00-де кездесуімізді аяқтауға мәжбүр боламын деп алдын ала ескертіңіз. Кездесетін кісі кездесуге дәл уақытында кешікпей келеді. Әрі жоспарлы уақыттан асырмас үшін бірден нақты мәселеге көшетін болады. Құрмет көрмейін, бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Біз сіздермен қимай қоймай қоштасамыз. Иә, тек қоштасып қана қоймай, келесі бағдарламаларда сіздерді асыға күтеміз. Ал бүгінгі күндеріңізге сәтті күн болсын бағдарламасы тек қана сәттілік тілейді. Біз ұмытып бара жатырмыз Telegram арнамызда. Telegram арнамызда кіріп айтпақшы, соңғы жаңалықтарымыздың барлығын сол жерден бақылап отырсаңыздар болады. Сосын ұтыс ойындарына қатысып, бір сый-сияпаттар ұтып, бақтарыңызды сынап көрсеңіздер болады. Сау болыңыздар!